Еліміздегі эпидемиологиялық ахуал көрсеткіші бойынша Шымкент қаласы қызыл аймаққа өтті. Қалада соңғы тәулікте 141 адам коронавирус жұқтырған. Оның ішінде белгілері бар 87, белгілері жоқ 54. Індет анықтаған 47 адам инфекциялық стационарға жатқызылса, 94 адам үй бақылауына алынды. Қазіргі таңға мамандандырылған инфекциялық стационарларда барлығы 253 орын бар. Төсек орын толымдығы 66% құрайды. 86 төсек орын бос. Инфекциялық стационарда 167 науқас емделуде. Жансақтау бөлімінде 59 төсек орын бар. 13 науқас ем қабылдауда. Егу науқаны басталғалы барлығы 592808 адам вакцинацияланды. Оның ішінде 576174 адам вакцинаның екі компонентін алды. Pfizer вакцинасының бірінші компонентін 16840 адам, екінші компонентін 6972 адам қабылдады. Сондай-ақ 34962 адам ревакцина. Ескерту, денсаулық сақтау министерлігінің директор базасында вакцинация модулінің жұмыс жасамауына байланысты вакцинациялау бойынша мәлімет қаңтардың 7-ші жұлдызындағы жағдай бойынша беріліп отыр. Дәрігерлер барша шаһар тұрғындарын санитарлық талаптарды сақтауға және екпе алмаған халықты вакцинамен ревакцинациялауға шақырды. Жаңа жылға дейін күнделікті келетін науқастар саны ауруханамызға шамамен 20 адам болатын болса, орта есеппен қазіргі таңға 100 адамнан асып отыр. Күндігіне ғой. Күндігіне, суткасына 24 сағатта қайтыс болу ған азаматтардың санына кетмесек жаңа жылдан бері екі адам қайтыс болды. Оның барлығы тікелей коронавирус әрине байланысты емес. Біреуі мысалы коронавирустың бен бірге инфаркт диагнозы қойылды. Инфаркт миокарды дейді. Жүрек жетіспеушілігінен қайтыс болған жағдай бар. Бүгінгі таңға таралып жатқан науқастардың клиникалық ағымы омикрон штамына келеді. Оны қосымша болашақта толықтай микробиологиялық тексерістен кейін толықтай ол жауапты береміз деп ойлаймын.